Арма құрметті көрермен, эфирде менің Қазақстаным. Біз бағдарламамызда республикамыздың этно-мәдени бірлестіктерінде атқарылып жатқан маңызды істер туралы, Қазақстан халық ассамблеясының қызметі жайлы және қоғамымызда бейбітшілік пен бірлікті сақтаудың маңызы жөнінде әңгіме қозғаймыз. Алдағы жарты сағатта сіздердің назарларыңызға мына тақырыптарды ұсынамыз. Бұл менің Қазақстаным дейді Өскемен қаласының тұрғыны Юлия Кунст. Я не смогу жить за пределами. Қазақстаннан шет шығып, елден жырақ өмір сүре алмайды екенмін. Өйткені Қазақстан менің отаным. Айшықты оқиға. Алматыда еврей суретшілері Юрий Зобак пен Зоя Севердің жеке көрмелері ашылды. Мен әлі ешкім көрмеген жаңа дүниелер ұсынғым келді. Жұмыстарым көп. Картиналарымның негізгі бөлігі 2010 жылдан кейін жазылды. Шығармашылығым үш кезеңге бөлінеді. Ұлттық тағам. Қаражай балқарлардың ұлттық тағамы алуа дайындаймыз. Мұндай тағам әлем халқының көбінде бар. Әйтсе де балқарлықтар бұл дәмді ерекше аспаздық тәсілімен дайындайды. Бізде алуаны әдетте үйлену тойына және басқа да салтанатты мерекелерге арнап әзірлейді. Біздің тележобамыздың басты мақсаты өзімізбен қатар еңбек етіп, ұрпақ өсіріп, елімізде атқарылып жатқан игі істерге мүмкіндігінше үлес қосып жүрген қарапайым қазақстандықтар туралы әңгімелеу. Солардың бірі Өскемен қаласының тұрғыны Юлия Кунст. Өскемен қаласының тұрғыны Юлия Кунст өз отбасының тарихын жақсы біледі. Мұның бәрін оған әжесі айтқан Людмила Николаевна корейлердің қиыр шығыстан Қазақстанға және Орта Азияға күштеп қоныс аударылғанын көзімен көрген жан. Бірақ сол ауыр кезеңде еске алғысы келмейді. Әйтсе де ол Ресей және Қазақстан корейлерінің бірнеше буынының неліктен Кунс деген неміс фамилиясын алғанын айрықша ықыласпен әңгімелейді. Наша прабабушкина семья. Баяғыда үлкен әжемізді үй іші 16 жасында жұмыс істеп күнін көрсін деп Ресейге жіберсе керек. Бұл 19-шы ғасырдың ортасында болған жағдай. Орыс тілін білмесе де өз бетінше тырбанып жұмыс іздеген әжеміз көп ұзамай қиыр шығыстағы алғашқы неміс сауда үйіне жұмысқа тұрады. Дүкен қожайыны Густав Кунст оны ұнатып қалады. Сөйтіп менің атам дүниеге келеді. Кейін ұрпақ өз отбасының тарихын біліп жүрсін деген оймен атамыз Иван Густавович балалары мен немерелерінен мүмкіндігінше фамилияларын ауыстырмауды сұраған екен. Сол кісінің айтқанын орындаған бұл әулеттің бірнеше ұрпағы Кунст фамилиясын сақтап, ата өсиетіне адалдық танытып келеді. Юлияның жұбайы, үлкен күйеу балам Корей, екінші күйеу балам Руслан қазақ. Бірінен бірін бөлмеймін. Екеуінде сондай жақсы көремін. Ұлымыз әлі бойдақ. Біз көп ұлтты отбасымыз. Отбасымызда Корей де, қазақ та, шешен де, орыс та, украин мен еврей де бар. Юлия Вячеславовна Кунст қоғамдық жұмыстарға белсене араласады. Оның шығыс Қазақстан облысындағы Қазақстан корейлері қауымдастығына жетекшілік еткеніне бірнеше жыл болды. Алғашында бұл істі қалай алып кетер екенмін деп жүрексінген, алайда Никифор Канның мұндағы шаруаны жақсы жолға қойғанын көріп, көңілі жайланды. Осыдан соң тату тәтті үлкен ұжымның жұмысын ұршықша үйіріп әкетті. Қай істе де жастарға жол ашық болғаны дұрыс. Іргетасы қаланғаннан бастап 15 жылдан астам уақыт осы қауымдастықты басқардым. Кейін бірлестік жетекшілері мен мамандар өзімізден кейінгі жастар болуы керек деген байламға келдім. Юлияға сенім артып қауымдастық тізгінін ұстаттым. Қазір екеуміз бірлесе жұмыс істеп жатырмыз. Шығыс Қазақстандағы корейлер қауымдастығы облыстық достық үйінің іргетасын қаласқан ұжымдардың бірі. Корей этномәдени бірлестігі облыстағы алғаш құрылған 8 бірлестіктің қатарына кіреді. Қазір бізде 100-ден астам этномәдени бірлестік бар. Ертеден келе жатқан бірлестік екеніне қарамастан, мұнда жастар көп. Олардың бәрі корей және қазақ тілдерін оқып үйренеді. Іс-шаралар 3 тілде өтеді. Қауымдастықта атқарылып жатқан шаруаларға қарап, өзге этномәдени бірлестіктер де тіл үйренуге, өзара жиі араласып, бір-бірін жақсы танып білуге тырысады.
Шығыс Қазақстан облыстық Қазақстан корейлері қауымдастығы тек ұлттық мәдениетін дәріптеп, ана тілін оқытып үйретумен ғана шектеліп қалмайды. Қауымдастық қызметкерлері Қазақстан халқы ассамблеясымен, қоғамдық келісім республикалық мемлекеттік мекемесімен, қалалық және облыстық этномәдени бірлестіктермен және басқа да қоғамдық ұйымдармен тұрақты байланыс жасап, мұндағы іс-шаралардың бел ортасында жүруге тырысады. Қоғамдық жұмыс маған қуаныш сыйлайды. Қазір біз қайырымдылық акцияларын жиі өткіземіз. Жақында мен ишемиялық жүрек ауруына шалдыққан қатон қарағайлық балаға оңтүстік Кореяда тегін ота жасалғаны жайлы мәлімет алдым. Сол кезде сәби аман қалды, бұған менің де септігім тиді ғой деп ойлап, ерекше қуандым. Юлия Кунст Өскемен қаласындағы Квансон Қазақ-Корей колледжі қамқоршылар кеңесінің мүшесі. Шығыс Қазақстан облыстық Қазақстан корейлері қауымдастығы өздерінің іс-шараларын осы оқу орнында жиі өткізеді. Осында өткен есте қаларлық іс-шаралардың бірі Қазақстан халқы тағамдарының фестивалі. Квансон Корей колледжі осында басқа да этномәдени бірлестіктердің Қазақстан халқы тағамдарын дайындау курстарын ашуына жағдай жасады. Мұнда Корей асханасы курсы жүргізіліп келе жатқанына да 3 жыл болды. Бұл колледж бен достық үйі арасындағы тығыз байланыстың бір мысалы ғана. Юлия Кунстың бір ол, бір қызы бар. Ол балаларын отан сүйгіштік және интернационализм рухында тәрбиелейді. Аналарынан үлгі алған балалар Қазақстан халқының сан алуан, бай мәдениетімен сусында бөсіп келеді. Анам өте жақсы адам, жақын араласып бірге жұмыс істейтін адамдардың бәрі де анама ерекше қатты риза болады. Оның жақсы қасиеттерінен үлгі алады. Анам өз жұмысын жақсы көреді. Күнделікті істейтін шаруаларын алдын ала ойластырып, айналасындағы жандардың бәріне көңіл бөлуге тырысады. Біз де оның жұмыс кестесіне үйреніп алдық. Медиация, этносаясат, педагогика. Юлия Кунст басқа да салаларда өз мүмкіндігін сынап көргісі келеді. Қандай шаруаны қолға алса да, үлкен жауапкершілікпен, ыждахаттылықпен атқарып, жұмысының сапалы болғанын қалайды. Өйткені Кунс есімді немістен тараған ата-анасы қыздарын осылай тәрбиелеген. Үш жыл бұрын мені екінші жоғары білім алу үшін Мәскеу халықаралық конфликтология мектебіне шақырды. Оқуға түстім. Әйтсе де жақсы жұмыс ұсынғанына қарамастан Мәскеуге барудан бас тарттым. Оқуымды аяқтадым. Қазір осы мектептің еліміздегі ресми өкілімін. Сол кезде көңіліме түйгенім мынау болды. Қазақстаннан шет шығып, елден жырақ өмір сүре алмайды екенмін. Өйткені Қазақстан менің отаным. Айшықты оқиға тұрақты айдарымызда біз Қазақстанның этно-мәдени бірлестіктеріндегі оқиғалар жайлы, Қазақстан халқы ассамблеясының іс-шаралары мен жаңа бастамалары, және мәдениет, ғылым және білім салаларындағы халықаралық жобалар туралы әңгімелейміз. Біздің тілшілеріміз бұл жолда ең қызықты жаңалықтармен таныстырады. Қазақстан суретшілер одағының ұлар галереясында жұмбақ сырлы суреттермен, батыл ізденістермен танымал алматылық қылғалам шеберлерінің бірі, Қазақстандағы Мицва еврей ұлттық ұйымы қауымдастығының мүшесі Юрий Зобактың жеке көрмесі ашылды. Ол өзінің мерейтойлық экспозициясын 20 жыл өткеннен кейін деп атапты. Көрмеге көпшілікке әлі белгісіз, әйтсе де суретші шығармашылығының кемел шағында дүниеге келген жұмыстары қойылды. Захотелось показать что-то такое, чего. Мен әлі ешкім көрмеген жаңа дүниелер ұсынғым келді. Жұмыстарым көп. Картиналарымның негізгі бөлігі 2010 жылдан кейін жазылды. Шығармашылығым 3 кезеңге бөлінеді. Картина жазуды 1990 жылдары бастадым. Шығармашылығымның екінші кезеңі және суретші ретінде қалыптасуым 2000 жылдан басталады. Ал үшінші кезең бүгінгі Зобак. Көрерменмен әр жүздескен сайын мүлде басқа жұмыс, бұрынғыдан бөлек көрме ұсынамын. Юрий Зобак шығармашылығының өрісі кең. Ол график кескіндемеші және терең ойлы қиялы ұшқыр суретші. Бұл экспозицияда оның елде елең еткізер таңдаулы жұмыстарын көрсеттік. Мен оның алғашқы көрмесін ұйымдастырғанмын. Ол кезде Юрий суреттерінің бояуы басқаша еді. Ондағы оқиға желілерінің драмалық және философиялық мәні тереңірек болатын. Әрине, Зобактың 90 жылдардағы картиналары мен бүгінгі жұмыстарының арасында үлкен айырмашылық бар.
Юрий Зобах сюрреалист. Оның картиналарындағы шындықтың баламасы ретінде көрсетілетін әлем гравитация, кеңістік, уақыт заңдарына бағынбай. Және мұнда ешқандай үйлесім жоқ. Ашық түсті, айқын бояуларды пайдаланатын және детальдардың әсем болуына мән беретін суретші әлемге өз қиялының призмасынан қарайды. Әрі солай бейнелей. Зобахтың әрбір картинасы, тіпті көрермендер түсіне бермейтін шығармаларының өзі әлде бір философиялық ойды өзеге етіп алады. Бүгін мені ең алдымен таңғалдырған жай мынау болды. Мұндағы картиналардың бәрін суретшінің жаңа туындылары деп ойлап қалдым. Бірақ көрмемен таныса келе оның картиналарының ескермейтінін түсіндім. Бұл суретші үшін таптырмайтын қасиет. Ол сән қумайтын, ұстанымына берік қылғалам шебері. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында Юрий Зобахтың көрмесінен соң іле-шала Израиль суретшісі Зоя Севердің көрмесі ашылды. Сезім қуаты жағынан қазақстандық әріптесінен еш кем түспейтін суретші көрмеге келушілерді өзінің Израильмен таныстырды. Израильдің құмды аймақта орналасқан елдің көбі біледі. Әйтсе де бұл табиғат алуан түрлі ел. Мұнда теңізде, шөл далада, таулар да бар. Мен өз картиналарымда еліміздің сан алуан келбетін көрсетуге тырысып бақтым. Зоя Север көрермен назарына 20 картинасын ұсынды. Олардың әрқайсысы өзіндік тарихы бар шағын үзіктерден құралған мозаика іспетті. Мұндағы ашық түсті бояулар, ақ түсті сұлбалар мен айқын бейнеленген ұсақ детальдар күтпеген жерден үйлесім тауып, көркем туындыға айналып шыға келеді. Урбаникалық пейзаж суретшінің сүйікті жанры. Кенепте бейнеленген өмір көріністері шынайы әрі көзге таныс болғанымен, суретші оларды қиял әлеміндегідей таңға жайып етіп бейнелеп, ерекше ою өрнектермен әсемдеген. Художница. Израильге өз көңілінің терезесінен көз салған қылғалам шебері көрерменге айтар ойын іркіліссіз еркін жеткізіп, жүрек сүзгісінен өткен жайларды ашық, қанық түсті бояулармен бейнелейді. Пейзаж жанрына қалам тартқан суретші шаһардың сұлу келбетін, ондағы таңға жайып сәулет өнері туындылары арқылы ертегілер елінің есігін ашады. Вернисажға Израиль мемлекетінің Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Михаил Бродский қатысты. Ол өз сөзінде көрме екі ел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынастың 25 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылғанын атап өтті. Зоя Севердің көрмесі Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайында өтіп отырған алғашқы Израиль экспозициясы. Алматы тұрғындарының көз алдына Израильдің бір бөлшегін әкелгенімізге қуанып отырмыз. Зояның картиналары Израильдің, әсіресе Тель-Авивтің өзіндік сипатын танытады деп ойлаймын. Тель-Авив теңіз жағасындағы жан жадыратар көңілді қала. Жолы түсіп Тель-Авивке келген әрбір адам осы картиналарда бейнеленген өмір тынысын жанымен сезініп, көңілі бір серпіліп қалар анық. Алматыдағы Юрий Зобах пен Зоя Севердің көрмелері маусымның ортасына дейін жалғасады. Ақынның өз өлсе де сөз өлмейді. Көрнекті ақын, журналист, сатирик әрі публицист Илья Бахтияның туғанына 85 жыл. Қаламгердің мерейтойына орай жақында Алматы қаласындағы Розыбакиев атындағы нөмірі 153 мектеп гимназияда еске алу кеші өтті. Мектеп гимназия ұжымының ұйымдастыруымен өткен шараға ақын жазушылар, ғалымдар, сазгерлер, қоғам қайраткерлері, ұстаздар мен оқушылар қатысты. Мерекеде сөз алған қонақтар Илья Бахтияны еске алып, қаламгердің өмірі мен еңбегі туралы шылы лебіз білдірді. Илья Бахтия шешемнің інісі. Біз бала кезімізден бірге өстік. Одан үлгі алып оған ұқсағымыз келетін. Кейінірек ол менің балаларымды да тәрбиеледі. Илья Бахтия өте қарапайым, түсінігі мол, шындықты сүйетін жан еді. Өлеңдері отан, халық туған жер, ауыл өмірі табиғат тақырыбына арналған. Ақын бүлдіршіндерге де үлкен әдебиет керек деп балалар әдебиетіне ерекше көңіл бөлді. Алматы мемлекеттік университетінде жұмыс істеп жүрген кезінде көптеген студенттерді тәрбиеледі. Оның достары өте көп болатын. Қазақ ақыны Мұқағали Мақатаевпен жақын дос болды. Илья Бахтия 1932 жылы Алматы облысы Ұйғыр ауданының үлкен дихан ауылында дүниеге келген. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық институтының қазақ тілі мен әдебиеті факультетін бітірген.
Еңбек жолын мектепте ұстаздықтан бастаған ол, Қазақ мемлекеттік көркем әдебиет баспасының ұйғыр әдебиеті бөлімінде редактор, Қазақ радиосында тілші болып жұмыс істеген. Достарға тарту, Гүлістан, Тяншан жыры, Іле өңірінде өтеді өмір осылай, өмір өткелдері тағы басқа да жинақтары жарық көрген. Илья Бахтия ұйғыр поэзиясында өзіндік орны, үні бар ақын. Мен оның шәкірті болғаныма мақтанамын. Ақын 1950 жылдардың соңында Кетпен орта мектебіне мұғалім болып келді. Ол кезде біздің мектепке көрші ауылдың оқушылары келіп оқитын. Илья Бахтия алғашқы күннен бастап мектепте әдебиет үйірмесін ашып, оқушылардың поэзияға деген қызығушылығын оятты. Кейін ол қалаға кетті. Илья аға студент кезінде өлеңдерімді тексеріп беретін. Алғашқы жинағыма да пікірін жазды. Менің әдебиетте өз орнымды табуыма Илья Бахтияның қосқан үлесі зор. Илья Бахтияның есімі көпшілікке балалар ақыны ретінде жақсы таныс. Кеште оқушылар ақынның балаларға арналған шығармалары мен сатираларынан үзінділер оқиды. Илья Бахтияның өлеңіне жазылған әндер әлі күнге дейін орындалып жүр. Әсіресе, отан, ана, туған жер, өмір туралы әндері халық арасында кең тараған. Кеш барысында ақын өлеңдеріне жазылған әндер мектеп оқушылары хорының, сондай-ақ ұйғыр театрындағы Нава фольклорлық ансамблінің жас өнерпаздардың орындауында шырқалды. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті стадионында Қазақстан корейлері қауымдастығының ұйымдастыруымен этномәдени спорт фестивалі өтті. Бұл іс-шараны Кореяның бейбіт және демократиялық бірігу консультативтік кеңесінің орталық Азиядағы бөлімімен бірлесіп өткіземіз. Осындай бірлескен іс-шаралар Алматыдағы 2000-ға жуық оңтүстік Корея азаматтарымен жергілікті корейлердің бір-бірін танып білуіне игі ықпалын тигізеді деп ойлаймын. Осы мерекенің арқасында жақын араласып келе жатқанымызға біраз жылдың жүзі болды. Халықаралық нұсқаушы Светлана Кан жетекшілік ететін тайквандашылар тобының өнері фестивальдің ашылуына арналған рәсімге айрықша ажар берді. Қазақстандық спортшылардан кейін өзбек палуандары өнер көрсетті. Командаларды араластырып, фестивальге Қазақстанның ғана емес, Өзбекстанның спортшыларын да шақырдық. Барша жұртқа ризашылығымызды осылай білдіргіміз келді. Спорт мерекесіне дәстүрлі жауынгерлік өнермен шұғылданатын, шығыс шекпе-жегінің көптеген түрінің басын қосқан Өзбекистан Жансанати атты спорттық команда келді. Оның негізгі техникасы тайквондо. Сондай-ақ мұнда жауынгерлік қару, сосын аздап хапкиода да қолданылады. Фестивальға Қазақстан корейлері қауымдастығының, Қазақстан Республикасында оңтүстік Корея азаматтары қауымдастығының, Қазақстан халқы ассамблеясының этномәдени бірлестіктерінің мүшелері, дипломатиялық миссиялардың және оңтүстік Кореядағы түрлі ұйымдардың қызметкерлері қатысты. Фестиваль аясында Мечта Корейцев шетелдік қорының қызметкерлері корей тілін үйреніп жүрген үздік қазақстандық студенттерге білім беру шәкіртақыларын тапсырды. Оңтүстік Кореяның Қазақстандағы елшісі қызметіне кіріскеніме көп болған жоқ. Бұл менің Алматыға алғаш келуім. Қаланың ауа райы, дос пейілді кездесулер, ақжарқын, мейірбан адамдар ерекше ұнады. Мұнда оңтүстік Корея өкілдері өте көп екен. Фестивальға келуіме осы жағдайда себеп болды. Сондай-ақ қазақстандық корейлерді көріп, Өзбекстан, Тәжікстан және басқа да елдерден келген корейлермен танысқым келді. Бәрімен осындай мерекеде бас қосқаныма қуанып отырмын. Іс-шара соңы Алматыдағы Корея ұлттық этномәдени орталығы көркем өнерпаздарының концертіне ұласты. Олардың ішінде Родина хоры, Бидульги, Пидангил, Радуга, Саран ансамбльдері және де басқа өнер ұжымдары бар. Отпустим шары в небо в знак уважения и дружбы. Қызықты спорт мерекесі еш түскенше созылды. Yeah.
Жуырда еңбекші Қазақ ауданының Байсейіт ауылында футболдан Совет одағының батыры Мәсім Яқуповтың құрметіне арналған турнир өтті. Шараны Кентавр қоғамдық бірлестігі мен Инаят қауымдастығы ұйымдастырды. Биыл 11-ші рет ұйымдастырылып отырған бұл жарысқа Алматы қаласынан және Алматы облысы еңбекші Қазақ, Панфилов, Ұйғыр аудандарынан 8 құрама команда қатысты. Ашық аспан астындағы футбол алаңында өткізілген турнирді ұйымдастырудағы басты мақсат ауыл жастарын бұқаралық спортқа тарту және салауатты өмір салтын қалыптастыру. Екімің 2005 жылы республикалық ұйғыр этномәдени орталығы басқармасының мүшелері жастар арасында футболдан турнир өткізуді қолғалған еді. Бастапқыда Алматы қаласында ұйымдастырылды. Қалада түрлі спорт жарыстары жиі өткізілетіндіктен біз ауыл-ауылдарда да ұйымдастыруды жөн көрдік. Ауыл жастарын спортқа баулу үшін міне 7 жыл болды. Алматы облысының Панфилов, Ұйғыр және Еңбекші Қазақ аудандарында турнир өткізіп келеміз. Турнирді ұйымдастыруға ауыл халқы, этномәдени орталықтар, мектеп ұжымдары да бар күшін салып жүр. Бір тәшкілі группа отырып, мәселе ташты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жылдан жылға жарыстың аумағы кеңейіп, жүлде қоры да ұлғайып келеді. Ауыл тұрғындары да бір серпіліп қалады. Ойын шарты бойынша командалар бір-бірімен кездесіп, 5 ойын өткізді. Жүйріктен жүйрік озар демекші соңғы айналымда бас жүлдені Алматы қаласы мен Еңбекші Қазақ ауданы Қайрат ауылының командалары сарапқа салды. Совет одағының батыры Яқупов атындағы бұл турнир бұрын тек спорт мектептерінің арасында ұйымдастырылатын еді. Ал қазір орта мектеп оқушылары арасында өтіп жатыр. Республикалық турнир алдында ауылдарда, аудандарда футболдан жарыс өткізілді. Оған 50 команда қатысып, соның ішінен ең жүйрік деген 8 команда таңдап алынды. Жарыс басталардан бір күн бұрын біз Еңбекші Қазақ ауданындағы соғыс ардагерлерімен кездесіп, құрмет көрсеттік. Сондай-ақ Байсейіт ауылындағы соғыста құрбан болған жауынгерлерге арналған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Бүгін Құдайым бұрса, мына финал болды. Біздің Бартовой ауылдық округінде 2 ауыл бар, ол Байсейіт және Бижанов ауылы. Біздің округте жаңағы жастарға спортпен шұғылдануға жағдай жасалған. Өздеріңіз көріп отырғандай мына біздің Байсейіт ауылының стадионы 11-ші республикалық турнир өтіп жатыр жасөспірімдер арасында. Бұл турнирдің жаңағы негізгі мақсаты ауылда жастар арасында спортты дамыту. Турнир соңында ауыл аймақтарда спорт жарыстарын өткізуге атсалысып жүрген азаматтарға ұйымдастырушылар алғыс хат тапсырды. Жарыста Алматы қаласы Абдулла Розыбакеев атындағы нөмірі 153-ші мектеп гимназияның футбол командасы бірінші орын алды. Ал екінші орын Еңбекші Қазақ ауданы Қайрат ауылының командасына бұйырды. Еңбекші Қазақ ауданы Шелек ауылының ойыншылары үшінші орынға ие болды. Жарыс алдағы уақытта да жалғасын тапты. Ендігі әңгіме Қарашай балқарлардың ұлттық асханасы жайында болмақ. Мұндағы тағамдар да солтүстік Кавказ халқының аспаздық дәстүрі бойынша дайындалады. Қарашай балқар ұлттық ас мәзірінде жүгеріден және жүгері ұннан жасалған ботқа, сондай-ақ сүт тағамдары мен тәттілер ерекше орын алады. Ал бүгін біз ас үйде алуа дайындаймыз. Ауызға салса еріп сала беретін алуаның дәмін шығыс жұрты алғаш рет біздің дәуірімізге дейінгі 5-ші ғасырда татқан екен. Алуа бізге сол жақтан келген. Алғашында алуа гарем сұлуларын арнап дайындалыпты. Ал кейін күш қайраты толықсын деп, ер жүрек жауынгерлер үшін әзірлейтін болған. Ал ондаған жылдар өткеннен кейін бұл дәм жалпы жұрттың қолы жететін тәттіге айналды. Шығыста алуа әзірлеуге ерекше мән береді. Мәселен, Иранда алуа дайындайтын шеберді кандалатчи деп атайды. Бұл өте мәртебелі де сыйлы мамандық. Ертеде алуаны тек қолмен дайындаған, алуа дайындау тәсілі өте құпия сақталып, әкеден балаға мұра ретінде қалып отырған. Алуа Еуропаға жеткеннен кейін осы тәттіні дайындаудың бар құпиясы ашылды. Ежелден ақ елдің аузының суын құртқан шығыс тәттісін қазіргі күні әлемде 100-ге жуық тәсілмен дайындайды. Мұны шартты түрде екіге бөлуге болады.
Алуаның бірінші түрі қан шырыны немесе бал қосылған майлы дақылдармен жаңғақтың ұнтақталған дәні негізінде дайындалса, екінші түрінде онымен ерітілген майды қолданады. Мұндай тағам әлем халқының көбінде бар. Әйтсе де балқарлықтар бұл дәмді ерекше аспаздық тәсілімен дайындайды. Бізде алуаны әдетте үйлену тойына және басқа да салтанатты мерекелерге арнап әзірлейді. Дәстүрлі балқар алуасы көбінесе ұннан дайындалады. Бірақ бұл тағамның басты құрамдас бөлігі ұн емес, ерітілген май. Өйткені алуаның дәмін келтіретін де осы май. Бізге 300 грамм май, дәл осы мөлшерде қант ұнтағы, 900 грамм ұн және аздаған ванилин қажет. Тағамның дәмді болуы әзірлейтін ыдысыңа байланысты. Мен алуаны тек шойын қазанда дайындаймын. Алуа әзірлеудегі ең қиын шаруа қуыру. Өйткені осы кезде тағамды дайындайтын әйел 40 минут бойы тапжылмай пеш жанында тұруы тиіс. Ұн қоспасын үздіксіз араластырып тұрмаса, кесек түйірлер пайда болуы. Әйтпесе астың күйіп кетуі мүмкін. Тағамның дайын болғанын иісіне қарап білуге болады. Ас үйде дәмді тағамның тәбет ашар иісі шыққан кезде, қазанды оттан ала беруге болады. Тек алуаға тәтті қосуды ұмытып кетпеңіздер. Лучше будет сахарную пудру. Қант ұнтағын пайдаланғандарыңыз дұрыс. Қалай дегенмен де қант қосса білініп тұр. Ал ұнтақ бірден еріп кетеді. Сахарная пудра, она просто растворится. Қуырылған ұнға қант ұнтағын қосқаннан кейін тез араластыру керек. Әйтпесе кесек түйірлер пайда болуы мүмкін. Дайын қоспаға ванилин қосамыз. Нужно взять разнос. Ну или тарелку с Түбіне қант ұнтағы себілген кенересі бар жайпақ таба, немесе тәрелкеге ыстық алуаны салып, май шылқылдап аға бастағанша, әуелі қалақшамен, содан соң қолмен нығыздау керек. Нығыздаған кезде алақанға май жұғып қалатын болса, алуа дайын. Алуаны ыстық кезінде кесіп, бөліп, үстіне қант ұнтағын себіңіз де, жаңғақпен немесе кептірілген жеміспен безендіріңіз. Өйткені суып кеткен соң үгітіліп, кесуге келмей қалады. Можно добавить перемолотый орех. Ең соңында алуаға дәміне қарай үгітілген жаңғақ немесе кокос шоңқасын қосуға болады. Алуа дайындаудың бұл әдісін кімде болса тез үйреніп алары анық. Әзірлеп көрсеңіздер, өздеріңіз де көздеріңіз жетеді. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі бағдарламада Қазақстан Республикасында тұратын этникалық топтардың мәдениеті, әдет ғұрпы мен салт дәстүрлері және көпұлтты еліміздегі өнер, музыка, әдебиет саласындағы халықаралық жобалар туралы сюжеттер легін жалғастырамыз. Бір аптадан кейін дәл осы уақытта Қазақстан ұлттық телеарнасында қайта жолыққанша, қош сау болыңыздар.